Сәлеметсіздер ме, балалар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы: жаттығу жасайық. Давай сделаем зарядку. Сабақтың жаңа сөздері: тыңда, қайтала. Новые слова: послушай и повтори. Отыр — сядь, отыр — сядь, тұр — стой, тұр — стой, жүгір — беги, жүгір — беги, секір — прыгай, секір — прыгай. Отыр, тұр, жүгір, секір. Тыңда, белгіле. Послушай и отметь. Тұр, отыр, секір, жүгір. Үшінші тапсырма: суретке қара, тыңда, қайтала, үлгі бойынша айт. Посмотрите на картинку, послушайте, повторите и повторите по образцу. Сен тұр, сен отыр. Ты встань, ты сядь. Сен жүгір — ты беги. Сен секір — ты прыгай. Төртінші тапсырма: бастыр, сыз. Обведите. Это четвертое задание. Бесінші тапсырма: тыңда, қайтала, қазақ тіліне тән дыбыстарға назар аудар. Ребята, послушайте и повторите, а также обратите внимание на звуки казахского языка: ә, ө, і, ү, о, ғ, қ, ң, һ. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар, балалар!